мына кеттік алға жүріп жатырмын. Ладия дейді қазақ тілінде. Сен қалай жүресің? Атпен сүті шах. Шах болады, мен қасамын. И ат е шес е пет шах. Мінекей қайтып келіп жатырмын. И вот это феррис мат болды ғой деймін, иә. Иә. Ой, мінекей ойын деген осылай болады екен. Қайырлы күн, қымбатты телекөрермендер, біз сізде ойын жарыс екен деп ойлап қалмаңыздар. Бұл шахмат ойынының ойналу тәсілі. Бізде бүгін қонақта Қазақстан Республикасының көз мүгедектері арасында бірнеше жарыстарға қатысып жеңімпаз атанып жүрген жас дарын, қазіргі таңда Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенті, талапкер, білімді жас өрен, жас шахматшы, бірінші разрядтағы спорт шебері, ойын өнері ерекше дамыған Бақытжан Нұрақов және Бақытжанмен бірге келген апайы бас жаттықтырушысы Алда Жұманова Қаламқас апай бүгін біздің студиямыздың қонағында. Құрметті көрермендер, шаттықтың шатқалында айдарында қояр сауалдарыңыз болса, неке алдарыңызда спорт шебері бапкерлер отыр, хабарласыңыздар. Бақытжан, студиямызға қош келдің дей отырып, шахматқа қай жастан бастап келдің, қызығушылық қалай басталды деген сауалдардан бастасам. Шахматқа осы мектеп оқып атқан жасымда келдім. Осы 6-7 сыныбында осы қызығушылық осы ең алғаш Нұрлан ағайдан басталған. Нұрлан деген ағай бізге осы шахматты қалай фигураларын, атын, даска, осы шахмат деген қандай ойын, ол қалай ойналады, соны қызығушылығымды ең алғаш ашқан адам осы Нұрлан ағай. Сарманов Нұрлан деген азамат еді, демек сол ғой, иә? Менің байқауымша ол кісі де өзі спорт шебері болған, қазіргі таңда енді өмірде жоқ, бірақ өзінен кейінгі шәкірттер тәрбиелеп осы шахмат ойынының жастарға дәріптеп кеткен азамат. Сол кісіден үйрендіңіз ғой жалпы. Иә. Жалпы осы шахматтың ерекшелігі қандай сен үшін? Өзің үнемі жаныңда үнемі алып жүресің, әрдайым айтып жүресің, бұның ерекшелігі несімен ерекше? Бұл ерекшелігі шахмат ерекшелігі ойлау қабілетің жақсартады. Яғни математикалық ойлау қабілетті дамыта түседі. Тез шешім шығаруға, тез тапқырлыққа, кез келген мәселені бірден шешуге оңай жолын бағыттайды ғой. Дұрыс, иә. Иә, дұрыс екен. Мінекей Қаламқас апай, студиямызға қош келдіңіз. Сізде осы айтып өтіңіз, Бақытжанды қалай таныдыңыз, қалай таптыңыз, жалпы қалай жолықтыңыз да, оның бойындағы шахматқа деген қызығушылығын қалай аңғардыңыз? Енді мына жаңа өзі айтып өтті ғой, шахматты жаңа Нұрман деген кісіден бастадым, сол кісі басында үйреткен деп. Мен де ол кісіні таныдым, танитын едім. Сондықтан ол кісі айтатын тұғын, осында интернетте жақсы балаларым бар, келешекте ойнайды, қызығады деп айтылушы еді. Содан ол кісі өмірден өткеннен кейін осындай балалар бар екен, жоқ қой барайын, ұмытып кетпесін, ары қарай дамытсын деп жаңағы интернетқа барып осы балаларды іздеп тауып, ол кезде әлі бұлар енді 7-ші, жаңа 8-ші сыныпта оқитын кездері. Сөйтіп бұларды жаңағы жаттығу барысына тартып, біраз жарыстарға апарып, спортқа бейімдеп, оның үстіне шахматқа баулыдыңыз ғой былайша айтқанда. Тартып ары қарай жалғастырып, иә, осыларды енді қазіргі дәрежесіне жеткізіп отырмыз. Мына 2 жыл болды Қазақстан Республикасының жастар арасындағы чемпионатында, иә, мүгедектер көзі нашар көретіндердің арасында мына чемпион атанып келе жатыр Бақытжан. Тағы да басқа балалар да бар. Аружан деген қызымыз бар, ол да былтыр чемпион болған. Ораз деген баламыз бар, ол да былтыр 3-ші орын алды. Сондай тағы да өсіп келатқан келешекте осындай жасөспірімдер балаларымыз көп. Құдай қаласа ары қарай да дамытамыз деп ойлаймыз. Алдағы уақытта да ол азаматтарды сіздерге таныстырып қоямыз алдағы уақытта. Құрметті көрермендер, хабарласыңыздар. Бүгін жас талантты спортшы, шахмат ойындарының жеңімпазы Бақытжан Нұрақов және жаттықтырушы апайы Қаламқас Алда Жұманова. Қояр сауалдарыңыз болса, ұсыныстарыңыз болса, біз күтеміз. Жалпы сөзімізді одан әрі жалғастырсақ, жалпы енді алдағы уақытта қандай жарыстар жоспарланып жатыр 2017 жылға?
Биыл 2017 жылға енді Құда қаласы 2 күннен кейін біз Қазақстан Республикасының жастар арасында чемпионатына кетейін деп отырмыз. Сәттілік. Иә, мына Бақытжанды, басқа балалардың бәрін алып барамыз Құда қаласы. Сол жерде енді өзіміздің немізді көрсетеміз, дәрежемізді. Одан қала берсе, мына енді жылда енді өзіміз мына кітапханада өз облыстық кітапхана бар біз Қазақстан зағиптарға арналған арнайы кітапхананы жылда біз облыстық жарыстар өткіземіз, қалалық жарыстар өткіземіз, осындай іріктеу жарыстардың бәрін сол жерде өткіземіз. Сонымен қатар ол жерде жыл бойы біз жаттығу жұмыстарын жасаймыз кітапханада. Қай-қай күнде жалпы жаттығу жұмыстары өтіп жатады? Енді бізді көріп жатқан көрерменде болса, барғысы келсе қалай уақытын айтып өтсеңіз? Негізі ол жерде күнделікті түсінген. Қазір бір минут қоңырау келген екен, қабылдайық. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба? Бағы жерде сіздердің бағдарламаңызды көріп отырмын. Мына қонақтың әсіресе жаңағы бейімділігін, несін, сол кісіні риза болып отырмын, шынымды айтсам сәттілік тілеймін алдағы жұмысына. Ал мен қоятын сұрағым, жалпы баланың шахматқа бейімділігін қалай білуге болады негізі? Жақсы, рахмет. Баланың шахматқа деген бейімділігін қалай білуге болады? Бұл жаттықтырушы ретінде сізге қойылсын ғой деп ойлаймын. Иә. Енді баланы ең бірінші шахмат ойнайсың ба деп сұрайсың. Содан кейін ол ойнаймын дейді, келеді жаттығу жұмыстарына. Сосын жаттығу сабақтар кезінде бала егер қызығатын бала болса, ол сол шахмат ынтасы болса, бір-екі айдың ішінде бала қызығып ары қарай алып, өзі ойнап, үйде де жұмыстар жасап, басқа балалармен де ойнап, басқа адамдармен ойнап, сөйтіп ары қарай жалғастырып кетеді. Егер баланың ынтасы жоқ болса, егер ұнатпаса шахмат ойынында, онда ол бір-екі айдан кейін жалығады ол. Жалығып кетуі мүмкін. Иә, жалыққаннан қойшы бармаймын, барғым келмейді деген өзін алып қашу амалын жасайды. Сол кезде уже баланың белгілі болады да, ынтасы жоқ екен, шахматқа деген ешқандай қызығушылығы жоқ екен. Сол кезде енді баланы ары қарай жібермей қойса да болады. Бірақ бір-екі айға дейін баланы көруге болады әрине. Оны егер әкелем деушілер болса, біз жаңа кітапханада түстен кейін, күнде түстен кейін, сағат 3-тен кейін сол кітапханада боламыз. 11-ші мөлтек ауданы Шымкент қаласында орналасқан зағиптарға арналған кітапханада дүйсенбі мен жұма күндері 15:00-ден бастап келсеңіздер болады, құрметті көрермендер, қатысушылар болса. Жалпы Бақытжан, осы көптеген қалаларда болдың, жарыстарда жүрдің, өзің енді ойын болғасын, бірде ұтыс болады, бірде ұтылыс болады. Сол ұтқан жағдайларың қай қалада, қашан, бір есте қалды ма, бір қызықты, бір апай осылай ұтып едім ау деп әлі күнге дейін айтып жүретін дейді достарыңның ортасында? Иә, есімде қалды. Ол қай қалада болды? Осы ең алғаш осы 2014 жылы. 2014 жылы. Иә. Өзіміздің осы Шымкент қаласында өткен республикалық деңгейде өткен жалпы көзім көректі арасында чемпионатта. Чемпионатта. Ең сол балдар бірден 20 жас аралығындағы жасөспірімдер арасындағы шахмат жарысында өткен жарыста өте қызықты жәте ойын мынау жарыс өз деңгейінде өтті, жақсы өтті. Есімде қалған сол ең алғашқы жарысым ол жерде. Сол тағы да қоңырау бар екен, кішкене сөзіңізді бөле тұрайын. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, сауалыңызды қоя беріңіз. Алло, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмын. Рахмет. Денсаулықтар тілеймін сізге. Рахмет, сауалыңызды жолдай берсеңіз. Қазір жақсы түсінікті. Жалпы бұл шахмат үйрететін мекенжайы зағип жандарға көзін аша көретін азаматтарға арналған кітапханада бірінші, екінші, үшінші топтағы зағип және әлсіз көретін азаматтарға үйренуге мүмкіндік болады. Бұл Шымкент қаласы 11-ші мөлтек ауданы 213-ші А облыстық кітапханада өтіп жатады. Жалпы осы шахмат демекші, шахматта жалпы ол 64 клетка дейміз және де 16 ойын құралдар дейміз ғой, содан болады. Жалпы қанша уақыт береді осы жарыста ойнауға, бір ойынды ойнауға, қарсыласқа және өзіңізге? Қарсыласқа 1.5 сағат, өзіме 1.5 сағат, жалпы уақыт өлшемі 3 сағат. 3 сағат жетеді ма бір ойын ойнауға? 3 сағат жетеді негізі. Жетеді, жетпей де қалып жататын жағдайлар болады. Жетпей де қалып жататын. Ондай жағдайда уақыт босады ма, әлде сол ойын қалай тоқтады, сол күйінше тоқтатып қоямыз ба? Ойын қалай тоқтады,
солай тоқтатылады. Солай тоқтатылады. И жағдайға байланысты болып шешілуі мүмкін. Сағаты құласа сол уақыты. Бітсе сол ұтылады да. Уақыты ұтылғанда да, уақыты біткен адам сол ұтылған болып есептеледі, иә, түсінікті. Жалпы осы кезде мына өмірдің өзі ақ пен қарадан тұрады дейміз. Соны шахмат ойындарына балап жатады. Мысалға шахматта дос емес жүріп қойып, жаңағы мен сияқты ұтылып қалып тайып жығылып жатады. Өмір де солай дейді. Қаншалықты келісесіз бұл оймен? Енді шахматта өмір сияқты ғой. Өмір сияқты. Бір қателік жібересің де, қайтып туралап алуға шанс келеді шахматта. Иә. Өмірде де дәл солай. Өмірде бір қателік жібересің, зато тәжірибе жинайсың. Келесі жолы шахматта да, өмірде де қателік жібермеуге тырысасың. Мінекей, көп-көп рахмет, арнайы уақыт бөлгендеріңізге. Бізде бүгін құрметті телекөрермендер, жаңа күн сөз ақпараттық бағдарламасының шаттықтың шатқалында айдарында жас талантты спорт шебері бірінші разрядтағы ойын өнегі ерекше дамыған Бақытжан Нұрақ және де жаттықтырушы Алдажұманова қаламқас қонақта болды. Қаламқас апайымыз, сіздерге көп-көп рахмет. Тек қана жеңісті күндерде жақсылықта жолығайық. Әрдайым өмірде тек қана биікте алда болыңыздар. Сәттілік тілейміз.